интернет ақтарып отыр. Дарын Мұбарақов деген бауырыңыз бар. Соны көп тыңдаймын. Салон сырманы ретінде. Соны жаңа сөздерін тыңдап кетсек. Осы әруаққа байланысты үш пікір қалыптасқан. Үш түрлі пікір бар. Бірінші пікір әруақты жоқ деп айтатындар дейді. Бұл пікір сіздерге айтып қойын, біріншіден жоқ негізі. Әруақты жоқ деп айтатын бірде бір мұсылман жоқ. Ондай болады мысы, әруақ жоқ деген пікір қате. Әруақ бар. Адам өлді, ол әруақ. Міне, сол әруақ. Екінші пікір. Әруақ бар, және олар қолдайды, қорғайды, көмектеседі, дұғамызды Құдайға жеткізеді. Бұл қате. Ол Құранға және сүннетке сәйкес келмейді. Үшінші пікір. Әруақтар бар, олар өздерінің әлемінде, бірақ олар адамдарға, тір адамдарға ешқандай жәрдем жасай алмайды. Керісінше адамдар оған бір дұға қылып, атынан садақа беріп, өлген кісілердің атынан қажылық жасап, оларға пайда келтіру мүмкін, бірақ өлгендер пайда бере алмайды дейді. Ол шариғатқа сәйкес пікір осы. Құранға сәйкес пікір, пайғамбарымыздың сүннетіне сәйкес пікір осы болып табылады. Сондықтан жаңағы өмірден кетіп кеткеннен кейін тек сондай бір әкең жақсы көретін, әкең қайтыс болса да өлгеннен кейін көмектесіп жүре алмайды, бітті. Енді бұл бауырым енді жан ашып отыр ғой. Бір жағынан ойласаң, ол деген жаман айтып отқан жоқ. Ол деген өзінің білімін жеткізіп отыр. Қана бұның бәрі бұрынғы кезде осылай басталды. Қазақты қалайда Әбілістің ұрпақтары өзінің рухани жібінен ажыралу керек еді. Сондықтан мына біздің кешегі тұрған мына тарихаттардың өзі кезінде мына арбаққа қарсы болды. Мен сен ана музыка ойнауға болмайды, қобыз тастады осында. Кеше Құрбанәлінің өзі мен ана немере ағамнан қобыз тап еді, сен бұл деген болмайды деді, ана болмайды деді. Сөйте-сөйте кейіннен бар олар мұқтаждық түрде өзінің адамдарының бәрін алды да зираттардың басына қоя бастады. Сендер Құран оқып жатырсыңдар, енді сауап жинаңдар деп. Енді сөйтіп болды да қарасаң, ол бейімделу дейді да, қазір бейімделіп алды, біз аруақты мойындаймыз дейді да, бірақ дейді біз үйде отырып аламызда бірден аруақтарға жалғанып кетеміз дейді. Оны зираттау деген, оның басында жер кезу деген Құранда көп аяттар орындалмайды. Осындай жағдай Дарын Мұбарақтан бастап, кеше мынау Қайрат Жолдыбай дейді, анау тұрған осылардың ғалым болып, өздерін ғұлама саналады ғой. Осылардың бәрі кезінде біз ата жолына соғысты. Әруақтың дейді, басына дейді, ол құрбан шалуға болмайды деп соғады. Кеше анау Сыманттың өзі айтып отқан жоқ, Бекет атаға сен өзің шалсаң да қабыл болмайды деп. Бұның бәрі неге? Бұл тарихта, бұл Алланың барлығы неде тұр? Ал біздің Алланың барлығы адамдығымызда, сол адамдықты қалыптастыру ғұрпымызда тұр. Оны пайғамбарымыз аштан ашық айтып кеткен. Сендер ата бабаларың қандай ғұрпты ұстанса, сен соны ұстаныңдар. Олар кезіркенің ініне кірсе, соған сендер де кіріңдер деген. Сол кезде шошып кеткен сахабалар айтқан ғой, біз кеше христиан болдық деген ғой. Христиан болсақ та, иә деген мінекей. Сендер христиан болсаңдар, қарасаң неге? Өйткені бүкіл осы аруақ туралы барлық амалдың бәрі христиандарда тұр. Христиандар. Соны пайғамбарымыз ашқан ашып кеткен ғой. Енді қара, сол Дарын Мұбарақтар осылардың бәрі пайғамбарымызды жалғаншыға айналдырды. Міне, өздері пайғамбарымызға сүннетімен жүреміз деп отырып, пайғамбарымыздың өсиетін жалғаншыға айналды. Екіншіден, тағы да Құранда айтқан біз деген ұғым бар да. Қазір сол дүр. Біз деген әруақ қой сол. Мына бір деген не мынау? Бір деген ұғым. Мысалы, ауа райы, мысалы, уақыт әлемде бір. Оның егесі Құдай ғой. Сен оны ешкертін бір уақыт. Ол күн шығады, күн батады, айуа сен оған ешқандай, саған адамдар оған ықпал ете алмайды. Сол сияқты, мысалы, сен анау кәпірдің әруағы болсын. Анау тұрған әуленің әруағы болсын, бәрі бір қуат. Бір деген не? Алла деген, бір Алла дейміз ғой. Алланың бізге берген жарығын соны өндіртіп, соны түлендіріп, соны тағдырға айналып, қайттан Алланың қасына барған қуаттарды айтады да? Алланың қасына барған. Яғни Алланың әскері ол. Сөзбенен қосылды, сөз деген Алланың әскері ғой. Алланың енді ол қолы. Алланың қол деген бір маңдай қол емес. Ол осы әруақтар. Енді әруақтар Алланың қолы Құранда айтып тұрса, біз сендерге несібе береміз. Біз сендерді жаратамыз. Сендер өлгенде біздің қасымызға келесіңдер. Біздің алдымызға келесіңдер. Құранды оқысаң, басынан аяғына дейін біз деп тұр да. Енді сол біз дегенді оқыларсаң, ол не? Біз дегеннің бәрі бір. Бір Алла.
Осын барытта мені кәзір қалықтың анау ақылының төмендігін, қалқың осын пайланып, дарын мөбараптарын енді 200-лік. Енді араға кірісті тағы. Бұл жерде қауіп болды енді. Ата жолы аруақ қазақ бүгінде бастады. Енді кәзір бап жұртты. Мүлден мұна қазақты көп қой. Сен масқалың құрсын тастап қой мүмкін де? Қарамай қой мүмкін. Мешітке бармай қой мүмкін де? Сен маңдай айттың деп. Осындай жағдайды қорқыныш кіртті, енді осылар бейімделіп жатыр енді. Өтірік айтып жатыр. Өткен неге? Әр айтқан сөздің өлшемі болу керек. Оның сипаты болу керек. Оның өлшемдерінің көбісі барлығы ғана дерлік Европа халықтарында тұр. Христиандарда бар оның бәрі. Что такое дух, душа? Бұның қалай адамға әсер береді? Осының өлшемі барлық жарықтық сипаттары тұрды. Оларда бір ақ нәрсе жоқ. Осыны қалай меңгереді деген жоқ. Ол қазақта тұр. Міне, сондықтан не дейді, қазір айтады, біз екі діннің басын қосамыз, христиандармен қосады, оны пайғамбарымыз кезінде қосып кеткен. Оның бәрін қосып кеткен деп. Дәстүрінде, сал дәстүрінде. Енді пайғамбарымыз қосқан, пайғамбарымыз, сахабаларының бәрі христиандар болды ғой. Құпарғаны көбісі сол еврейлер болды ғой. Енді қосқан сол емес, соларды исламға кірді ғой солар енді. Сөгезді қосылды ғой. Бірақ олар не болды? Олар намаз арқылы орта топ боп кірді. Бірақ енді соның жоғары топ арқылы меңгеру үшін оны меңгере алмайтын білді. Егер меңгергенмен ол кезде араб халқы оны ұстана алмайтын білді. Яғни ол кезде христианның үстемдігі басым боп кетер еді. Сондықтан негеде бұл жерде еріктіріп пайғамбарын көп нәрсеге тыйым салды да оны соған бейім ешқашанда өзінің салт дәстүрінен ешқашанда оны тастамайтын қазақ халқына келіп берді оны құрма келіп қазақ халқы енді не алды енді соның дәлелі тұр ғой Мәриям анамыз қазақ жерінде жатыр неге жатыр бүкіл мына 3-4 сахаба ғиса пайғамбарға ерген қазақ жерінде жатыр Петр Павел деген сол емес пе енді Қазағында Мәрием анамыздың күйеуі Жүсіп мынау арыста жатыр. Ғиса пайғамбарымыз өз жерде жатыр, Құдай қаласа ашамыз мінекей. Бүкіл әлем Иисусты іздеп жүрсе, Иисус үш әйел алып, Ғиса пайғамбарымыз сонан ұрпақтар тарап, кершіктер мынау Сапура деген анамыз қазақ мінекей. Сапура анамыз Ғиса пайғамбардың қызы. Сол Сапура анамыздан керлер тараған. Енді біз сол Қиса пайғамбарымыз ұрпағы біздің қанымызда тұратын болса, бізде тұрған онан енді артық оны дінді қосудың неге жеті бар, қарасай өзінің. Бірде қосылып тұр ғой, тек оларға біз христиандарға соны ашып зираттатуымыз керек. Ислам мен зираттатуымыз керек, Құран оқытуымыз керек, сонысын Құранның оқу үшінде біз қазір мына отырған арсыздардың азырып атқан мешітті намазды жалаңай оқытып атқандар осыларға тыйым салу керек. Біз негізі намаз оқушы 40 жасқа шейін дін насихаттауға тыйым салу керек деп. Иә, ең жоқ, ондай емес. Бұл бір ол. Жасқа толғасын бар. Дін насиханды, оның әр нәрсенің өзінің хикметі не болар? Егер де сен намаз оқушы болсаң, қанбында қазақта мынандай деген болмаған. Сен намаз оқисың ба? Сен түйеде кетіп барасың. Сен басқа жерде еш жерде сенде су жоқ. Сен дәретпен жүрсің да? Сен дәретің бұзылмайды. Сондықтан есің, сен міндетті түрде намаз уақыт келді ме, сен түйеден түсесің де, намаз оқи бересің де. Қазақта сондай болған кімнің санды. Сосын намаз оқымағанның өзінде қазақ халқы дәретін сақтаған, киімін шешіп жалаңаш жүрмеген, дәретпен жүрген. Қазақ халқы мінекей болған, бұл әуелі біздің мына аталарымыз бір ауылға келіп түстенетін болса, әйелдерінің қолына қараған. Енді өзі жоқшылық жаман ғой. Әйелінің қолында күміс білезік болмаса, ол енді тамақ ішпей, қазір күміс білезік бар, үйге барып тоқтаған. Міне осының бәрі сақталған ғой. Енді қазір жалаңаш жүреді, мешітке барады да, дәрет алады да, жалаңаяқ барып, сол намаз оқи салады, сосын қайтадан жалаңаяқ кетіп бара жатыр. Онан не намаз болды? Ол 200-лік қой. Ол қазақтың намазы емес. Қазақтың арабтық жақ. Арабтың орта топтық намаз. Онан діні, қазақтың діні қатыспайды. Осыдан кейін тағы енді мынандайын бар. Анау алтып қарсаң кезі мынау неге қорсаң мешітке әзірі Қазірет Сұлтан мешітіне барсаң ана жоғары этаждардың бәрін компьютерде толып тұр. Олар несі? Жас балалар отырды. Шырт шырт түкіріп отыр олар әңгіме айтып. Жалаң ба асқаны бәріне компьютер беріп қойғанда қарасаң келгендердің бәрі мен неге келдің десем жұмысың бар ма сенің десем мен намаз оқу үшін келдім дейді да ай сенің намаз орындауың керек қой сондықтан қазір мынау терроризмнің өзі еңбексіздіктен шығып жатыр анау террорист болып жүргендердің бәрі еңбек етпейтін әшейін телефон сатып жеңіл тұрмыспен жұрттың ақшасыменен күн көріп осы ғана имамдар баштастар жұрттың садақасымен күн көріп ет мәлін жұмсамағанда олар қазақтың тегінен азып кеткен олар қазақтың тегі болмағаннан кейін террорист болмай қайтеді онда
Міне, осын не істеу керек? Ол мынау намаз оқу үшін әуелі намаз орындау керек. Сен ет малын тазарту керек, тақвалық керек, тазалық керек. Сен үлкенді сыйламай жүріп, сен намаз оқып Құдайдан сұрап, мен жәннатқа кірем деген ол ақмақтық бір. Екіншіден, тағы да алдап отыр. Сендер де жәннаттан бірі тікелей Алладан сұрай саласың дейді. Яғни Мұса пайғамбарымыздың арабым жүзіңді көрсет деген дейді. Ол түрген нұр деген ол алф, альфа, бетта, гамма, сәулес. Сол дәурен мүбараптар білзеген сон, әруақ деген өзі альфа, бетта, гамма, сәулерден тұратын. Сол сәулелер саған тікелей енетін болса, сен сүйегіңе дейін шірік бітеді. Сондықтан не істеу керек? Біз сол сәулемен қорқып денеміз. Қорқып дене үшін біз екі ортада осы өзіміздің атабы әруағымыз тұру керек. Енді қазір мейлі Мұхаммед пайғамбардан бастап барлық әулі әмбиелер Алланың біздер олар қаяқ тұр. Ол барлық жерде бар. Алланың барлығы. Барлығы барда саған мысалы қайнызараты белгілі білетін болса, сол қайнызараты анау неден Алматыдан өзің зиратынан сен тұрып келіп сен қасыңа келеді деген емес. Ол қайнызаратаның белгісі осы жерде тұр. Қазір мысалы спутниктің тараттыр ғой бүкіл хабарлар. Сол сияқты әулі әмбиелердің барлық жүйесі осы тұр. Мінекі ойпаттан шығады. Енді сол қортын тұр не? Соған лайықты сенің өзің ата баба аруағың күзетші болады. Соны Құранда Жын сүресі 28-ші аятта қойған. Мен сендердің алды арттарынан күзетшілер қоямын деген. Күзетші кім болады сонда? Сенің өзің әруағың болады. Егер де сол сенің әруағың күзетшің Алланың үкімін орындайтын болса, онда кім болған онда? Енді тағы да айтқан, әркім өзінің қауымын өзгертпейінше Алла оны өзгертпейіншіміз. Алла деген бір тұтас тілектерді қабыл етуші деген. Егер сен атанаңды сыйламасаң, өзің қауымын сыйламасаң, Алла айтып тұр ғой, мен сенің жеке жетілігің қабыл етпеймін деп тұр ғой. Сен мешітке бар, намаз оқы, мен жеке тілегің қабыл етпеймін деп аштан ашып тұр ғой. Алла бір тұтас тілектерді қабыл етуші. Осы сұрақты, осыларды оқымайды, халық оны оқымайды. Осыдан кейін мына дар мүбәрәк сияқтылар 200-ді бұлар, бұлар ғалым емес, халықты алдаушылар мінекей. Айналып келгенде бұлар келіп ертең әлде де біздің рухани тұрда тежегіштер мінекей. Мына отырған Қайрат Жолдыбаев болсын, осы тұрған бәрі осы біздің халыққа келген Әбілестің ұрпағының атқарушылары. Айналып келгенде бұны қазір мен енді айтпай үндемеге қалған, мен де ертең кез келген бізден отқан шәкірттеріміз қазір осыны түсініп жатыр, өз оқып жатыр. Енді ертең халық оянып осылардың бетіне түкіретін уақыт шықты. Оны осылар сезеді, сосын арпалысып жатыр. Бір Назарбаевтың билігінің саясатының осылар жемісі. Бүгін мінекей Рамазан айы басталды ма, ораза? Мінекей айттық, хабарладық, бірінші күннен бастап барамын. Сонда да масхабтар ертеңнен ұстайды. Бір күн кешіктіріп. Бүгін бесі. Бүгін бесі, ертең бастайды масхабтар. Олар ертең бастайды. Енді қара, ақымақтық сондай. Мен ақылмен болжасам, егер де маған айтса. Мен айтып отырмын ғой, бесі күні мораза маған хабар келді, бесі күні басталу керек. Енді бұл халық айтып жатыр, кейбіреулер айтады. Мысалы сен айтасың, жоқ біз төрті күні бастаймыз деп топ болды. Енді мен көрдің бе, сасойын ұстайым, неже қойды. Енді бұл қазақ елінде тұрғаннан кейін сен айтып жүрсің бе, мен төрті күнде ұстай ұстасам оны неге кемейді? Қараш, ештеңе кемейді ғой, онсыз да ұстап жатырмын. Мен үші күн десең, үші күнде ұстай салам. Сондықтан өзім ниетім сол бесінен бастап әрі қарай жалғасып кете береді. Оны мен оразадан зиян көремін бе? Ал бірақ ана қара нәсілге жалғанғаннан кейін, егер де сенде қара нәсілдік белгі тұрса, сен ана қара нәсілдік белгі келді ғой, болды. Ана 6 күн ұстану керек дейді ма? Сен соған ақша беремін десе де, сен 5 күн ұстанбайсың. Өткен анау айтылды, болды, сен 6 күн ұстан. Сонда соны ана айтқанымен жүрсең, ол неге? Қара нәсілдік малдық ана айтылды, заңға бағынушылық сондай нерв болды. Ана айтылды, бітті, пәлен деп айтылды, аруақ шерк деп айтты ма, сен төбеңнен тұрып не қылса да оны қабылдамайды, болды. Шерк болды. Сен оған қанша айта бер, сен аруақ сені қыспаққа салып, сен қанша соны аян беріп жатсың, сенде ана тұрған болды шерк. Міне, терроризм осыдан басталады. Қазір біз өзім қолдан қара нәсілді дайындап, терроризмді біз ел билік, дін болса, масқамыз, мынау тарихатымыз осы қолдан дайындады. Қазір. Міне, қазір осы ақымақтық қой енді. Бір күн ерте ұстай салғанда не тұратын еді? Бір емес кете ме? Жоқ, ол міндетті түрде аналардың айтқанымен жүру керек. Осы аналар деген кім? Аналар деген бұл мына қарама-қарсылық біз. Біздердің қарамаға. Ол араб жақтан, араб жақтан келді. Ол араб жақтан қара нәсілдік теріс ой, мен ол бекіген біліммен келді. Анау адамдағы соған лайықты мына денедегі біздің ақпараттық жүректің оттегі орында анау ақпарат орындарын ұрлап алды да, сен жүрегіңе қарсылық кіріп алды.
көрдің бе жүрегін қаны? Сондықтан барлық мысалы қазір Назарбаев қанша мен өзгертем дегенде ұят деген сөзді айта алмайды. Айтыла алмайды. Соның қасында әкімдердің бәрі ұят деген біз жаулық тартайық, ұят мынау қыздарымыз деген айта алмайды. Себебі неге? Аға мен таңғалатын біледі ғой, егер де қыз баладан орамал кетсе, ар ұят жоғалады деген. Бірақ енді оның ішінде ажағында ұлт жатыр. Оның ішінде тұрған аналар тұр ғой. Шайтанның несі тұр ғой енді, пердір. Ол айтқыздырмайды. Қорқыныш кіреді ананы айтса. Анан оны айтса, бір сонан бір өліп кететінде қорқыныш пайда болады да. Болды, ол тұрған. Соны не дейді? Ақылдың, философияның ақылдың негізделуі дейді. Яғни ақылды қазыққа байлау дейді. Оны ата бабаларымыз айтқан, сен адам жегіш айуан болма дейді. Аю болма дейді. Бұл аюлық сипат. Қара нәсіл деген аю. Мінекей, аюлық сипат. Кезінде орыстар да сол аюлық болған. Қайта осы қазақпенен жақындасу арқылы орыстар ол мына қара нәсілдіктен босап отыр қазір. Енді осы айналып келгенде бізге бүкіл қазақтың дәстүрін үйретіп, соның әлемге үлгісін көрсететінде енді қызығушылық артты орыстар болады. Кеше көрдің ғой, Москвадан келеді. Осының ғалымдары келеді. Бірақ соны қалайда сол орыспен екі ортаға көпір салуға, біздің жазып жатқанымыз көрсетуге, соның үлгісін қалыптастыруға қазіргі жағдайда мына білімділердің арасынан аздағы болса соның көмегі керек. Сол қанып біздің мына қазір ел билігіміздің тұр, ең болмаса қазақтың дәстүріне ұқсат, оған тим болмасын деген соған заңға қол қоятын ел билеуші керек та, мейлі қалған құдай реттейді. Халық өзі соған келеді. Менде деген әрбір адам өзінің пікірі бар. Мен де айтып отқан жоқпын, осы менің өмір сүріп жүргенім, осы таным дұрыс деп. Мен ізденіп жүрген адаммын. Сондықтан бір-бірімізді түсініп, бір-бірімізге енді мұсылман болғасын бір-бірімізді жамандамай-ақ, боқтамай-ақ түсінуге тырысайық, кешірімді болайық ағайын.